екінші толқыны келе жатыр деп жатыр ғой. Иә. Мысалы, сізде маска жоқ екен, демек қорқпайсыз ба аурудан? Не қорқам мен? Не үшін қорқам? Енді бұл мен жасанды ғой, жасанды. Бетіне дейін. Жасанды деген қалай сонда? Сонда осындай, бұл политика ғой. Ауырмағаннан кейін шығар қорқам. Енді мен үшін қорқам. Енді ауру шығып көрсе шықпайды шығар. Енді ауруды біреу тапқан ғой. Әйтпесе ол болмаушы еді ғой. Мен ойым сол. Я на самом деле COVID это правда, но сейчас как-то уже успокоилось все. Я думаю, COVID-а уже стал кургане нету. COVID-тың бірінші толқыны маусым мен шілде айларында талай жақсы мен жайсаңды ортамыздан жұлып әкетті. 1800-дей адам қайтыс болды. Сол кезде дүние тарының қауызына сыйғандай көрініп, ел қорқып еді. Енді жайбарақаттық қайта басталыпты. Екінші толқын келеді дегенді елеп жүргендер аз. Ел қатарлы көрерімізде деген ен жарлық дейдеген. Бірақ әлемдегі эпидахуалға қарасаң, жағаңды ұстайсың. Көп мемлекетке қайта шапқан жау жаманның кері келіп жатыр. Ғалам енді тереңнен тынсала бастады ма деп арқаны кеңге салған шақта COVID қайтадан ашуға мінді. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының төрағасы Тедрос Гебрейесус алдағы қыста жағдай бұдан да күрделенуі мүмкін деп отыр. Індеттің қарқыны күшті. Науқастардың басым бөлігі Еуропа мен Америкадан. Жалпы әлем бойынша індет жұқтырғандар саны 44 миллионға жетті. 1,17 миллион адам көз жұмды. Сондай-ақ Қазақстанмен жапсарлас жатқан Ресейде бір тәулікте 400-ге жуық адам қайтыс болған. Аталмыш елде мұндай көрсеткіш пандемия басталғалы бері алғаш рет тіркеліп отыр. Енді біздің үкіметте қызық енді екінші толқыны келе жатыр екен, бәленбай адам ауырады екен деп алдын ала не береді? Алла сияқты да? Оған енді мен ойлаймын, олар қалай біледі, бәленбай ауру адам ауырады екен деп айтады кейде. Соған қарағанда мен ойлаймын, осының бәрі қолдан жасалып жатқан нәрсе ма? Коронавирус індеті толқындап жүреді. Мамандар оның Еуропадан бізге қашан жететінін болжап, сол жақтағы жағдайды бақылап, шамамен қанша адам ауыратынын тұспалдайды. Мұны көбіміз оға бермейміз. Содан барып, екінші толқын неге дәл қарашада басталады, неге дәл 90 айында локдаун болу тиіс деген сынды сан сауал туады. Оған Алексей Цойдың жауабы мынадай. Если в Казахстане пик коронавирусной инфекции пришелся на июнь-июль месяц текущего года, если мы проведем анализ и запрогнозируем, что через 3-5 месяцев, а это где-то у нас получается ноябрь-декабрь месяц, у нас фактически даже те, которые переболели средней либо тяжелой степенью, уже антитела идут на убыль, и поэтому есть большой риск заболеть коронавирусной инфекции. Сейчас в мире, вы знаете, есть уже повторные случаи. В Казахстане на данный момент они не зарегистрированы, но риск всегда есть. Ауырып кеттім. Енді COVID маған жоламай деп жүргендерге министр қуануға ерте дейді. Себебі толық зерттеліп бітпеген беймәлім вирус мутацияға ұшырап асқынуы ықтимал. Респираторлық аурулардың қозатын шағында тіптен қиын болады дейді дәрігер. Екінші толқында бұл вирус мутировать етіп өзінің жаңағы сыртқы ортаға, қоршаған ортаға. Біз сол кезде бірінші толқын кездегі жасалған емге ол төзімді болады деп жатыр. Соған орай жаңағы симптомдарын, белгілерін әлі толық анықтап бітпегеннен кейін біз міне тура осыдан кейін осындай жағдай ол осынша уақытқа созылады деп дөп басып айта алмаймыз. Жаздағы алғашқы толқында дәрі таппай сабылған, СК фармацияның сорақылығын көзбен көрген, өкпе желдететін құрылғы таппай зар елеген халықтың биліктен көңілі қалды. Тіпті жедел жәрдемнің өзіне жете алмай қайтыс болғандар болды. Осылайша пандемия еліміздің осал тұстарын ашып берді. Білім, интернет, ең ақсап тұрғаны денсаулық саласы. Осыған қатысты сенатор Мұрат Бақтиярұлы президентке депутаттық сауал жолдады. Қабылданған шараларға қарамастан, денсаулық сақтау министрлігі халық денсаулығын қорғауды дамытудың жүйелі жолын таба алмағаны түсініксіз. Сонымен бірге еліміздің көптеген ауруханаларында тыныс алу аппараттары, орталықтандырылған оттегі, компьютерлік
томографиялар, вакуум жүйесі жетіспейді. Стандарт бойынша ауруханалардың төсек орын санының кемінде 10% өкпені жасанды тыныс алу аппараттарымен қамтамасыз етілуі тиіс. Мұның бірде біреуі сақталынбаған көптеген ауруханалардың қызметіне қалай лицензия беріліп келген. Көптеген аудандарда, ірі елді мекендерде аудандық ауруханалар, ауылдық амбулаториялар тапшы не талапқа сай емес. Бүгінде елімізде 74 мыңнан аса дәрігер бар. Коронавирус инфекциясына қарсы күреске 28 мың маман тартылған. Пандемия кезінде инфекционист, реаниматолог, пульмонолог, кардиолог, рентгенолог және жедел жәрдем дәрігеріне сұраныс күрт өскен. Кадр тапшылығын шешу үшін облыстардағы қажеттілікке қарай грант бөлінеді. Денсаулық сақтау министрлігі жергілікті атқарушы органдармен бірлесіп екінші толқынға дайындық жұмыстарын жүргізуде. Күзгі маусымда жалпы инфекциялық ауруларға арналған 71 мыңға жуық төсек орын болады деді Денсаумин. Оның 5280-і Алматы облысына тиесілі. Осы таңда 5280 төсек орны дайын тұр. Екінші толқынға қарсы күреске оның жаңағы 533 аппарат ИВЛ-ымыз бар. Аз дайын. Және де оның ішінде дефицит кадровқа қарсы дәрігерлеріміз, жаңадан дәрігерлер қабылданып атыр, басқа қалалардан келді. Біздің медуниверситеттен келісім шартымыз бар, солардың шәкірттері бізде жұмыс істеп атыр. Және де өзіміз биыл 87 резидент специалистер оқуға түскен әкімнің гранты бойынша медуниверситеттерге. И былтырғы 67 резидентіміз бар. Коронавируспен күреске жергілікті бюджеттен 13,8 миллиард теңге бөлінген. Екінші толқынға деп қосымша 7,3 миллиард теңге тағы берілді. Оған 150 өкпені жасанды желдету аппаратымен жылжымалы рентген аппараты, цифрлық рентгенологиялық жүйе, оттегі концентраторы және тағы басқа қажетті дүниелер сатып алынды. Сондай-ақ облыс орталығында модульдік инфекциялық аурухана пайдалануға берілді. Заманауи емханада 200 орын және 20 реанимациялық төсек бар. Ол өте қысқа мерзімде 55 тәулікте салынып бітті. Аурухана құрылысы кезінде бірінші толқындағы олқылықтар ескеріліп, барынша ыңғайлы, тиімді етіп жасалды дейді басқарма басшысы. Бірден мысалы алдында болып еді ғой. Скорыйларды көрсетті телевидениеден очередьте тұрғандарын. Бізде қазір бірден 5 бригада скорый помощь қабылданады. Және де оның тағы бір ерекшелігі, оның ішінде жаңағы барлық кемістіктер бәрі учетқа алынғанда, соның ішінде жаңағы поточность, таза жасыл зона, қызыл зоналардың бәрін учетқа алып, соның бәрін ретіне келтірдік. Жазда науқастардың тыныстары тарылғанда дем беретін ИВЛ аппараттары қат болды. Қазір 400-ден астам құрылғы дайын тұр. Қосымша 130-на тапсырыс берілді. 973 оттегі концентраторы тағы бар. Індетке қарсы тұруға облыстың ақ халаттылары сақадай сай. Әзірге шілдеде қабылданған протоколмен жұмыс жасап жатырмыз дейді жазда індетпен күрескен дәрігер. Міндетті түрде біріншіден қан сұйылтатын дәрілер кірді. Өйткені жаңағы коронавирустың өзінің әсер етуі, жаңағы вирустың өзінің әсер етуі қанды, енді жалпылама айтқанда қанды қоюландырып жібереді. Сол себепте науқаста пневмония пайда болады, қанның түзілуі жойылады. Біріншіден қан сұйылтатын дәрілер, одан кейін дене қызуын түсіретін дәрілер, одан кейін жаңағы кортикостероид дейді, гормонды препараттар. Ғалымдардың айтуы бойынша ол вирус мутировать етілгеннен кейін мүмкін тағы зерттеп келіп, мүмкін тағы протокол шығатын шығар. Бірақ енді соңғы протоколымыз ол шілде айындағы протокол. Дәрігер науқастарды өз бетінше ем қабылдамауға шақырады. Себебі вирус өкпеге түсіп кету ықтимал. Зімбір, хрен, лимон және спирт вирусты өлтіреді дегенде алып қашпа әңгіме. Бұрынғыдай жедел жәрдем 4 сағаттап жолға алып кетпейді. Қазір бәрі реттелді. Сондықтан да учаскелік дәрігеріңізбен кеңесу міндетті дейді Алмагүл. Әр кімнің организмі әртүрлі.
бес саусақ бір дейміз деп айтады ғой. Кейбіреуде жеңіл түрде өтеді. Мүмкін біреуде бал мен лимон ішкеннен кейін жазылып кеткен шығар. А кейбір науқастар ауруханаға түсіп жатыр. Сол себепті мен міне хрен ішкеннен, немесе жаңағы чеснок жегеннен, имбир жегеннен сол кездегі ол организмдегі интоксикацияны снимать ететін. Сол уақыттағы симптомды жоятын болған шығар. Но енді мен сізге айта алмаймын, что міне хреннен жазылады, немесе чесноктан жазылады, лимоннан жазылады деп. Біріншіден науқастың жаңағы психологиялық жағдайына көбінесе байланысты болды. Егер де науқаста уайымшылдық, мен не боламын, осындай жағдай болып жатыр деп, егер науқаста жаңағы уайымшылдық көбейіп кетсе, кейбір науқастарда асқынулар тез өтіп кететін болды. Күні кеше облыстың бас санитары Ерғали Сыдыманов 30-шы қаулысын қабылдады. Карантиндік талаптар күшейіп жатыр. Оның себебі облыстағы ахуал нашарлап, науқастар саны күн санап артып келеді. Продуктивтік сан дегеніміз ол бір адам, қанша адамға сол коронавирусты жұқтыру мүмкін, сол көрсеткіш. Ол көрсеткіш қазір біздің облысымызда бірде 27-ні құрап тұр. Республикалық көрсеткіш бірде 0-ден бүтін 2 болып тұр. Демек, біздің облыста қазір вирустың жұқтыру адамдарының саны көбею тенденциясы байқалуда. 2,048,000 халқы бар Алматы облысына 1,127 деген индекс қауіп тудырады дейді басқарма өкілі. Індет жайылып кетпей тұрғанда құрықтау керек. 100,000 халқа шаққанда 229 көрсеткіш болып тұр. Республикалық көрсеткіш 518. Сондықтан біздің облысымыздың көрсеткіш республикалыққа қарағанда 2 есе төмен. Бірақ сонымен қатар ол барлық жерде қазір коронавирус жұқтырған адамдардың саны көбеюде. Сондықтан барлық қазіргі осы қатайтта күшейту қаулылары шығарылды барлық жерлерде біздің облысымызда да. Қаулыда көрсетілген талаптардың орындалуын облыста 122 мобильді топ қадағалап тексеріп отырады. Олардың құрамында ішкі істер басқармасының және әкімшіліктің өкілдері бар. Құқық бұзушылық анықталған жағдайда хаттама толтырылып, СЭС-ке жіберіледі. Ары қарай істер сотқа кетеді, сот айыппұл салады. Біз де түсірілім тобымен бірнеше рейдке қатыстық. Алдымен тойханаларды араладық. Қазақтың қанына сіңген той-томалақ індеттің өршуіне катализатор болып тұр. Пандемия сауықшыл қауымды тоқтата алмады. Қауіпті деді, тыңдамады, тығылып жасай берді. Қаладағы бірнеше ресторан, кафелерге бас сұқтық. Сыртынан қарағанда жабық тұрғандай көрінеді, қонақтарды артқы істен кіргізіп, думандатып жүрген екен. Мониторинг тобы бірнешеуіне 4 миллион теңгеге айыппұл салды. Если вот такие мероприятия будут проводиться везде, то мы не справимся, мы не спасем вашей жизни, если вы друг друга заразите. Все, мероприятие завершено. Прошу всех разойтись. Люди заболели. Законы для этого созданы нарушать. А что я должна делать? Что за это? Вот что я должна делать? Талдықорғандықтар сенбіні ерекше күтеді, себебі дәл осы күні коммуналдық базар жұмыс жасайды. Жан-жақтан саудагерлер келеді, халық жиналады. Қарақұрым халық санитарлық талаптарды қалай сақтап жүр, соны білу мақсатында бүгін базарға арнайы келдік. Халық ығы-жығы. Сөмкесін сүйреген әжелер, дорбасын арқалаған аталар, еттің жақсысын, көкөністің құртсызын таңдап, жайбарақат жүр. Бірі полиция қызметкерлерін көріп, бетпердесін қалтасынан шығарып жатса, енді бір тек аузын ғана тұмшалаған. Мұрны сол күйі ашық. Неше түрлі адамдар бар. Жауапкершілікті сезінбейтін адамдар бар. Жауапкершілікті сезінетін адамдар бар. Сондықтан мынаша жаңағы бұл күрес біздің тарапымыздан үлкен күрес жүріп жатырмын. Таңғы сағат 6-дан анарядпен жүреміз, мынарядпен жүреміз, бәріне замечание жасаймыз. Ешкім қарсы емес, бірақ киюге келгенде кейде сондай допускать етеді.
Алайда етпен кей тауарлар ашық күйінде сатылып жатыр. Вирус кез келген ортада өмір сүре беретінін ескерсек, ашық тұрған тауар да індет таратудың бір жолына айналуы мүмкін. Тіпті кей сатушылар қолғапсыз тұр. Башының ескертуінен кейін бірақ кейді. 29-шы қаулының 4-5 тармағында ашық базарлар мен жәрменкелердің кіретін және шығатын есіктерінде санитайзерлер мен туннельдер орнатылуы міндеттеледі деп жазылған. Олай болмаған жағдайда базарда ашуға тыйым салынады делінген. Алайда туннельді сенбілік базардың кіре берісінен ғана көрдік. Қалған үш есікте санитайзерден белгі де жоқ. Оған басшы шамдана жауап қатты. Мен оның бәріне қоятын мүмкіндігім жоқ. Оның бәрі 300 мың теңге ақша тұрады бұрын. Онда біз жәрменкені ұйымдастырмауымыз керек қой, егер ондай талаптарды атқара алмасақ. Ну давай ұйымдастырмайық. Сен предложение жаса сондай жаңағы билікке. Иә. Жәрменкені міндетті түрде біз ол жаққа қатыстырамыз. Жәрменкені ұйымдастырмайық. Мынаның бәрін тоқтатып тастайық. Бұл мәселені сізде де қозғадық. Департамент басшысы Ерғали Сыдыманов Талдықорғанда сенбі күні аудандардың қатысуымен жәрмеңке өтеді. Ол коммуналдық базардан да көлемді болады. Дәл қазір халықты азық-түлікпен қамтамасыз етіп алмасақ, одан ары қиындап кетуі мүмкін дейді. Аз керек деп аптығып жүріп, ауру жұқтырып алмау әр адамның өзіне де байланысты. Өздеріңіз білесіздер, былтыр мысалы көктемде мысалы көп жеміс болсын, көкөніс болсын, басқасының барлығы өздеріңіз ақпарат құралдардан да көрдіңдер. Былайша айтқанда малға да бермей тастады мысалы. Сол сияқты қазір мына күзде өнімді жинап алғаннан кейін енді халықтың бәрін тұрмаймыз ғой. Сондықтан қазір ярмарка жасап, мүмкіндігінше жаңағы ауданнан келетіндердің барлығын түсіндіріп жатырмыз. Жаңағы бүкіл туннелің болсын, басқаң болсын, санайзер болсын, маскаң болсын, бірақ енді далада таза ауада болғаннан кейін дистанцияны ұстап, қазір күзде елдің бәрін жаңағы қамтамасыз етіп алмасақ қыста не жейсің? Міне солай, енді тек мамандар емес, әр адам қауіпсіздікке жауапты. Қоғамдық орындарда қашықтықты талапты сақтамаған кісі жазаланады. Келушілерді полиция қызметкерлері қадағалап отырады. 16 қазан 298-ші бас санитарлық дәрігерінің қаулысы бойынша қазір кезде карантиндік режимдар бойынша іс-шаралар жүргізіліп жатыр. Талдықорған қаласы бойынша бірнеше материалдар, алғашқы құжаттар жиналып, СЭС қызметкерлеріне жіберіліп, ары қарай сол кісілердің ол кісілер өздері іс-шара қабылдайды. Өйткені қазір кезде жеке тұлғалар, яғни маскасыз жүрсе 30 айлық есептік көрсеткіш, яғни 83 мың көлемінде айыппұл төленеді, ал жеке кәсіпкерлерге 230 айлық есептік көрсеткіш бойынша айып құны салынатын болады. Базардан кейін халық ең көп жүретін жер қоғамдық көлік. Енді автобустар бұрынғыдай 14 минут емес, 5 минут сайын жиі жүріп отырады. Қаулыға сәйкес жолаушылардың бәрі отыру керек. Бұрынғыдай аузы мұрнынан шығара толтырып алу деген жоқ. Ал демалыс күндері таңғы 6 мен 10-ның, кешкі 5 пен 7-нің аралығында қатынайды. Бұл бастама ковидті құрықтауға қаншалықты тиімді болса, көлік жүргізушілеріне соншалықты шығын дейді Талдықорған қалалық жолаушылар көлігі мемлекеттік мекемесінің басшысы. Енді қазір бізде де мына кәсіпорын тарапынан біздің перевозчиктерден шағымдар түсіп жатыр, өйткені олар 13 адамды алады да, ана конечныйға барып келгенше өз нелерін жаңағы жағармайларын ақтамай жатыр. Соған кішкене назарлық туғызып жатыр біздің перевозчиктер. Сол бізде қазір основной проблема болып тұрған сол. 1 литр дизель 185 теңге. Қаланың бір шетінен екінші шетіне жеткенше 20 литр кетіп қалады дейді Нұрбақтаға. Ал көлік жүргізушілері жоспарға сай басшыларына күніне 23 мың теңге өткізуі тиіс. Одан артылғанын жалақы ретінде алады. Қиын қыстау кезеңде айлығы шайлығына жетпей жүрген жүргізушілерге тіптен қиын болды. Осыдан бірнеше ай бұрын ковид дендеп тұрған шақта науқастар ұзын сонар кезекке тұрып, дәрі таппай сабылып еді. Енді мына екінші толқында қайтадан сол проблемамен бетпе-бет келмейміз бе деген сұрақ көпшілікті алаңдатады. Анық-қанығын білу үшін арнайы дәріханаға келдік. Жазда дәріханашылар қоймада дәрі жоқ деп жылап еді. Осы жолы жүздері жадыраңқы, келушілер қалаған препаратын алып кетіп жатыр. Азитромицин 500 миллиграмм бар ма? Так, азитромицин 500 миллиграмм бар. А бағасы қандай?
Бағасы 1000 теңге. Номерім 3Е таблетка. 1000 теңге, да? Ингавирин капсулы. Ингавирин дозасы қандай? 90 миллиграмм, номерім 7. 4820, номерім 7. Бағасы аспандап кеткен азитромицин де, таптырмай жүрген ацикловир акоста, құс сүтіндей болған аспирин де толып тұр. Оны естіп, бізде қуандық. КВИ-ға қарсы қолданылатын дәрілік заттардың 23 атауы бойынша эскофармация 62 миллионға, 940 мыңға тапсырыс берілді. Жергілікті қаражат есебінен 500 миллион ақша бөлінді. Оның 164 миллион сомасына дәрілік заттарын 30 атауы препараттар сатып алынды. Бұл дәрілер қазіргі таңда Инкар қоймасында орналасқан. Тағы да 328 миллионға қажетті дәрілік заттар тізбесі бекітілуде. Бұл дәрілер қазір Алматы облысының 62 дәріханалардың арқылы сатылады. Бірінші толқында орталық дәріхана меңгерушісі сатылымда жоқ дәрілердің барлығы қоймада тұр. Бірақ мен оны шығар алмайым, себебі шекті бағамен бастапқы бағасы бірдей. Бағаны көтеріп сатайын десем, антимонополия айыппұл салады деп ақталған еді. Оған себеп, Дүниежүзілік денсаулық сақтау министрлігінің 104-ші бұйрығында кеткен қателіктер. Жылына екі рет өзгеріс енгізіліп отырады екен. Соңғысы 11-ші шілдеде жасалған. Бұйрық бойынша КВИ кезінде қолданылатын вирусқа қарсы ацикловир деген препарат, ыстықты түсіретін қабынуға қарсы Навиган Нео препарат, бастапқы және шекті бағасы бірдей болған. А қазіргі таңда да осы екі дәрілердің бағалары бірдей. Алдағы уақытта оның барлығы қарастырылады. Осылайша сөзге тойып, енді көзі тойдырсақ деп, қоймада толып тұрған дәріні көрейік деп едік, облыстағы дәрі қоймалары маңына да жолатпады. Негізі күдік осындайдан туады. Біздің мекемелер ашық жұмыс істеуге әлі үйрене алмай жүр. Ковид деген тажал, оған қарсы айқаста бес қаруыңды сайлап, сенімді шығу керексің. Денсаулық сақтау министрлігі Қазақстанда эпидемияға қатысты үш болжам жасады. Біріншісі – пессимистік сценарий. Адамдардың 60% ғана бетперде киіп жүретін болса, қазан 90 айында науқастар саны шамамен 190 мыңға жетеді. 65 мың адамды ауруханаға жатқызуға жет. Мұндай жағдайда 90-ның ортасында карантин жарияланады. Екінші сценарий – азаматтардың 70% арақашықтық пен бетперде режимін сақтаса, қазан 90 айында шамамен 90 мың адам ауырады. 30 мың адамды ауруханаға жатқызуға жет. Онда карантин қаңтарда болады. Ал санитарлық талаптарды 100% сақтасақ, қатаң карантинсіз құтыламыз. Қатаң сақтық шаралары енгізілсе, 2 миллион 200 адам жұмыссыз қалуы мүмкін деді еңбек министрі. Қайсы нәрімен өмір сүретінімізді өзіміз шешеміз.